Жайылмысы атындағы Ақсу жоғары көпсалалы колледжі мектепке дейінгі тәрбие және оқыту мамандығының арнайы пәндер оқытушысы Керейбаева Айжан Сабыржанова. Пән: балаларды табиғатпен және экология негіздерімен таныстыру әдістемесі. Тақырып: ересектер мектеп алды даярлық тобындағы балаларды үй жануарлары және жабайы аңдармен таныстыру. Сабақтың мақсаты: студенттерге ересектер мектепке даярлық тобындағы балаларды үй жануарлары және жабайы аңдармен таныстыру жолдарын түсіндіру. Білімділік: студенттерге ересектер мектепке даярлық тобындағы балаларды үй жануарлары және жабайы аңдармен таныстыру жұмыстарын жаңа әдістер арқылы түсіндіруге үйрету. Дамытушылық: сұрақ-жауап жаңа әдістерді қолдана отырып, студенттердің ой өрісін арттыру, шығармашылық қабілетін дамыту. Тәрбиелік: балалармен жұмыс жасау барысында топтық тапсырма орындауда бірін-бірі тыңдай білуге тәрбиелеу. Үй жануарлармен таныстыру кезінде білім беру әдістері сөздік, көрнекілік, ойын, тәжірибелік әдістерді қолдана отырып үй жануарлармен таныстырамыз. Сөздік әдіс әңгімелеу, сұрақ-жауап, түсіндіру, баяндау болып 4 түрге бөлінеді. Әңгімелеу әдісінде мысалы мысықты таныстыратын болсақ, мысықтың түрі, түсі, оның дыбысы, қалай дыбыстайтындығын, қимыл іс-әрекеттерін келтіруге болады. Сұрақ-жауапта мысық қалай дыбыстайды, ол қалай қимылдайды деген сұрақтар қоюға болады. Ойын әдісі: дидактикалық сюжетті рөлдік, логикалық үстелісті қимыл қозғалыс ойындары. Дидактикалық ойында көрнекіліктің түрлері арқылы үй жануарлары және жабайы аңдарды бір-бірімен салыстырып, ажырату ойындарын көрсетуге болады. Көрнекілік әдістері: иллюстрация және демонстрация. Иллюстрация әртүрлі көрнекіліктерді қолдану арқылы, демонстрация видео, аудио материалдарды қолдану арқылы. Тәжірибелік әдіс: баланың өз іс-әрекеті, яғни бала сабақ бойында не түсінді, соны іс-әрекеті арқылы тәрбиешіге көрсету, тәрбиешінің көмегі. Жануарлармен таныстыру жолдары: білім беру салалары: әлеуметтік орта, денсаулық, қатынас, таным, шығармашылық салалары. Әр саланың өзінің бірнеше бөлімдері бар. Мысалы, қатынас саласындағы тіл дамыту бөлімін алатын болсақ, тіл дамыту сабағында әртүрлі жануарларға байланысты тақпақтар, өлеңдер жаттауға болады. Шығармашылық саласындағы ән-күй сабағында әртүрлі өлеңдер айтуға болады. Жаңа технологиялар мен әдіс-тәсілдер: мнемокесте, схема бойынша өлең жолдарын оқу, жаттау, жануарларды сипаттау. Мурашковская әдісі: қадамдар мен картина бойынша әңгімелеу. Проб карталары: карталарды қолдана отырып, бала жануарлар туралы ертегі ойын құрастырады. Дамыта оқыту: сыни тұрғыдан ойлау технологиялары. Ассоциация, миға шабуыл, раунд-робин, топтау, кубизм және Синклейн әдісі. Ересек топтың балаларына өздері тұрған жерде аса көп кездеспейтін жануарлармен түйе, бұғы, есек, олардың сыртқы түрі, мінез-құлығы, адамдарға келтіретін пайдасымен таныстырып, жабайы аңдардан қасқыр, кірпі, қоян, түлкі, аю, олардың мекендейтін жері, қорегін аулау әдісі туралы түсініктерін кеңейту жөнінде талаптар қойылады. Мектеп алды даярлық тобындағы балаларды тікелей бақылау мүмкіндігі болмайтын жағдайда жабайы аңдармен таныстырады. Жабайы аңдар суретін пайдаланады, тәрбиеші сол бойынша әңгімелеседі. Балабақшада үй жануарларын асыраған болса, балаларды сол жануарларды бақылауға, тамақтандыруға үйрету керек. Балалар кезекшіліктен басқа жануарларды біраз 1-2 апта бағып күту мен бақылау жөніндегі жеке тапсырмаларды да атқарады. Балаларды дұрыс қадағалап отырса, олардың тапсырылған жұмысты орындауға деген жауапкершілік сезімі тәрбиелейді. Сіздерге тапсырма осы тақырып бойынша экскурсия немесе серуен барысында жануарларды бақылау жоспарын құрастыру. Жоспардың үлгісі сіздерге өткен сабақта берілген болатын. Рахмет.